Мамка делала, да? Это его мама, да, нам отправила. Бізде завтрак соленые огурцы. Классно, классно. Себе в тарелочку набери. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Не болып кетті? Қыс басталып кетті ме өзі? Қалайсыздар? Апта басы дүйсенбі, сәтті болсын. Аман болыңыздар. Бүгін эфир көріңіздер бұйырса. Не болып кетті мына, достар? Біз көктемге, жазға кәдімгі шорты майка сатып алып план құрып жүрсек, бірақ Алланың нұры. Жылы қар. Сәттілік. Ал достар, таң атпай Ориентке келіп тамақтанып алдық. Тамақтар өте дәмді. Келіп тамақтансаңыздар болады. Ал сәтті күн болсын барлықтарыңызға. Аман болыңыздар. Ал эфир көріңіздер, достар. Бізде Бика деген. Біздің Мұсаның үміткер болып келіңіздер, достар. Достар, маған негізі casual style, стил ма, стайл жараса ма, жоқ әлде классика ма? Қандай стиль? Қандай стиль? Классика. Қандай стиль? Есть такой чересчур рассеянный, а бізге всегда золотая середина керек. Барлықтарыңызға сәлем. Салтанат маған үйретіп жатыр, что кейбірде жақсы качестволар адамдарға мешать етеді. Поэтому оларды отрабатывать етіп, алып тастау керек. Да, Салтанат? Бүгін бізде қыз сыны, иә? Таныстыру күні, бірінші күн. Салта, саған сәттілік. Я за тебя болею. Үлкен-үлкен рахмет. Ассалаумағалейкум, ағайын бауырлар, қайырлы күн. Аптаның бірінші күні, бәріңізге сәттілік, күндеріңіз сәтті өтсін. Аман болыңыздар. Алматыда қар бір-екі күн дейді енді, Алла қаласа күн жылиды ғой. Өте керемет ауа райы. Ал достар, біз эфирге келдік, дайынбыз. Бүгін эфир жіберіп алмаңыздар, 2:30-нан 6:30-ға дейін. Достар, бүгін қыз сыны болады, қыздардың таныстыру болады. Қыздарға сәттілік, көріңіздер, қызық болады. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі сторисімді мен айтайын ба, кіммен бастайын деп жатырмын? Кім деп ойлайсыздар? Қазақ елі танитын, әрқашанда адамның жүрегіне қуаныш сыйлап жүретін біздің Қосылайықтың ең маңызды адамы. Абай. Айтса бірдеңе. Подписаться етіңіздер, құрметті достар, мен Абылаймын, мен жүрекке Апаны күттіруге болмайды. Бар. Да, да, да. Агота. Ренжіп қалмадың ба? Әлі ма? Әлі ренжісің ба? Ну ладно. Агата, кешірдің ба? Кешірдің ба? Кешіруің үшін не істейін? Қайырлы күн, достар, қалдарыңыз қалай? Дүйсенбі сәтті өтсін. Бүгін бізде Қосылайықта Қосылайық ханшайымы конкурсы басталады. Жүлде ең жақсы қатысқан қатысушыға бұйырсын деп ойлаймын. Енді бір апта осы алдымыздағы бізді бақылап көресіздер. Енді қолдан келгенше тырысамыз. Дайындық қалай? Сол қыздардың барлығы дайындалып отыр. Жақсы күн тілеймін сіздерге. Біз студияға келіп оянайын деп күтіп отырмын. Тамақ жеп отырмын. Мен боянып болдым. Ержан бар. Оянып болдым. Сіз де бояндыңыз, ә? Жоқ. Айтып қалғансың. Асхат, Асхат, демалысыңыз қалай болды? Күшті, рахмет. Не істедіңіз? Вика сияқты сұрап жүрейін. Демалдым, не істеймін басқа. Мына жақта барлығы шаш жасап жатыр. Ой, какой он классный. Как называется? Какой нам? Ауылынан ана кепті. Классно. Дай попробовать дашь? Хама. Попробовать дашь? Дай. Бүгінгі менің киімім, шашым осындай болды. Шашым қызық болып тұр ма сіздерге? Маған да сондай болып тұр. Мен біреуге ұқсатып тұрмын өзімді. Сырт келбетінен сіздер тауып көріңіздерші сол адам. Мені жоғалтып алған шығарсыздар. Сәлем барлықтарыңызға. Кеше вообще история салмадым. Привет всем. Рахмет. Күн құрметті достар, бүгін бізде дүйсенбі. Дүйсенбі күндеріңіз сәтті өтсін. Қалың қалай, Ержан, қалай демалдың? Қалайсыздар? 2 күндік тойдан кейін керемет болып келдік. Енді тойды жарыпсыңдар енді. Иә, үлкен тойды жадық енді. Иә, күшті болған сияқты. Сол қалай беташарға барып, отырып тұрып, отырып тұрып. Иә, беташар болды, беташардан кейін үлкен той болды. Сол екеуінде де отырып тұрып қызмет атқардық. Молодцы, осындай достар сендер сияқты болсын. Ал бүгін 14:30-да Еуразия бірінші арнасын жібере алмаңыздар. Ержан мүмкін сіздерге айтып беретін жаңалығы бар шығар, иә, бүгін көріңіздер. Жақта Ағлан бізде. Ағлан, қалың қалай? Кофточка, ой, кофточка емес, футболкаң күшті екен. Қазақстан дейді. Я патриот. Патриот дейді. Қалай демалдың, Ағлан? Да, тойға неге келмедің? Бара алмадым, өзім жұмыстарым бар, так больше. Күшті киініп алыпты Ағлан, иә? Деп, иә деп қойсаңыздар. Бүгін 14:30-да Еуразия бірінші арнасын жібере алмаңыздар. Ағланның үміткерімен қандай таныстығы, қалай болып жатыр екен, бәріміз бірге білетін боламыз. Өх, күшті айтсаңыздар. Ал Асхат бүгін керемет киініп алған екен. Асхат бізде всегда күшті киінеді. Күшті болып тұрсың, Асхат. Саламатсыз ба, рахмет. Костюмың, джинсы, Қайта оралдым, өте бақыттымын. Қатты-қатты сағынып қалыппын. 4 күн болмап едім. Мына орындықтарды, сіздерді барлықтарыңызды сағындым. Ауырып жаттың, иә? Иә. Ауырып жатқан жоқпын, емделдім. Иә, күшті, иә? Салта, иә? Мен не айтып тұрғанымды түсінген шығарсың. Ауырып жаттың, иә деп. Сен жаттың, иә үйде? Иә, жатты үйде. Ой, күшті болып тұрсың, Салта. Рахмет. Мойныңдағы чокерің де бәрі жарасып тұр өзіңе. Салтаға жарасады деп. Мына жақта бірақ қыздар вообще бәрі класста оқымаған да, и мен ғана осындай ұялып отырмын. Значит, возможно, бірінші орын бүгін сенікі болуы мүмкін. Мүмкін. Таныстыққа қалай дайындалды кейін қыздарымыз, көреміз. Ай, Ақтөре не көріп отыр? Қалың қалай, Ақтөре? Ой, көріп отырмын ғой. Қалай демалдың? Күшті. Той күшті болды. Көрдік той күшті болғанын. Өте керемет болды. Мынау Қазақстанда бұндай биді бірінші рет көріп тұр екен. Тойға барғанды да арманда, бармағанды арманда ғой, иә? Күшті болды, иә? Бәрі сіздердің көңілдеріңіз үшін. Ай, ай-ай-ай. Біздің красавчик Санжар, қалың қалай? Жақсы өте. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Неге тойға келмедің? Себептері болды. Себептері болды. Или менсінбедің бе? Жоқ, ондай. Күшті болып тұрсың, Санжар. Қалай демалдың? Демалыс қалай өтті? Жақсы. Мамашықым ауырып. Тезірек жазылып кетсін. Алла шипасын берсін. Ал осы қыз сыны деп айтамыз ғой енді конкурсымызда. Қосылайықтың митсі кім болады деп ойлайсың? Менің ойымша, Маржан или Агата болып тұр. Көреміз, иә? Заранее осы дүйсенбі күні айтылған бір прогноз болсын, иә, сенің атыңнан? Және де достар, міндетті түрде 14:30-да Қосылайықта көріңіздер. Және де 5 белгіні бірінші көріп Инстаграм желісінде сіз Викадан керемет сыйлық ұтып ала аласыздар. Сәттілік. Все, удачи. Ой, мына жақта Мальдивыдан келген жігіттер. Бізбен сөйлесесіз ба? Конечно, сөйлесін. Қалың қалай? Тойға келе алмады, бірақ тілектерін көріп жатырмыз стористан. Молодец. Қалай барып келдің? Күшті. Мұсаның жұмысына тұрып аламыз ау деймін, иә, біріміз, иә? Сен жұмыс, ал жұмыс ауысамыз ба? Қалай, бәрі жақсы өтті ма, ұнады ма? Ал сенен прогноз болсын. Қосылайық мисі кім болады деп ойлайсың? Мисі? Ең пысығы болады ғой, білмеймін бірақ. Біздің қыздардың бәрі негізі пысық сияқты ғой. Сөзбен пысық енді, былай іспен көреміз енді бұйырса бүгін. Примерно кім деп ойлайсың? Білмедім. Даже білмедің ба? Моля боласың. Моля боласың дейді, ай. Қалай дайындалыпты қыздарымыз, бүгін көретін боламыз. Біздің қатарымызда кім десеңіздер, Хамрақұл келіпті қазір. Хамрақұл да бізде кішкене ауырып қалған болатын, емделіп келді. Денсаулығың қалай? Бәрі дұрыс па? Мысалы, Асхаттың қалай емделіп жүргенін көрдім мен. Тойдан той, қыздар қасында неше түрлі қыздарды құшақтап алған. Сен үміткеріңмен қалай? Үміткерің деп қоямын, жұбыңмен. Жубик. Общаться етіп жүрмін. Мен алыстық, бізде ауылда сен дұрыс болмағаннан кейін через немен общаться. Бәрі дұрыс па? Қалайсың? Қалай демалдың? Ана гүл жіберген кісі жазып жүрген жоқ па? Кім екенін де жазған жоқ. Біздің Моляға гүл келді ғой. Ананы қара. Гүл шоқтары келді. Бүгін 14:30-да Еуразия бірінші арнасын жібере алмаңыздар. Альбина, қалың қалай? Қалай демалдың? Күшті. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім құбылмалы болып тұр, Алматының ауасы. Дайындық қалай? Бүгін таныстыру, бүгін қосылайық мисінің бірінші кезеңі болады. Дайындық енді бір күшті деп айтамын, бірақ бүгін, иә. Достар, пікірлеріңізді жазыңыздар, кім жеңеді деп ойлайсыздар? 14:30-да Еуразия бірінші арнасын. Зухра, қалыңыз қалай? Нормально. Неге көңіл күйіңіз бүгін вау болып тұрған жоқ қой әдеттегідей? Мен кішкене бүйрегім ауырып, содан кейін нормально. Конкурсқа қатыспаудың амалы емес па? Қатысасыз ғой, иә? Мен дәрі ішіп алдым, чтобы Все, тезірек жазылыңыз, ешқашан ауырмаңыз. Той қалай болды, ұнады ма? Той керемет болды, қатты ұнады. Ұнаса болар. Қыздардың барлығы жаттап дайындалып жатыр. Әсемжан, қалың қалай? Жақсы, рахмет, өзіңіз? Нормально. Дайындығың қалай? Жақсы, жаттап. Ұмытып қалып жүрме қазір. Нұртас қарап тұрады, ұят болады. Бәрінен бірінші Нұртастан ұят болады. Ұмытып қалма сөзіңді. Таңертең жаттадым. А, да? Біздің Әсемжанға дауыс беріңіздер, құрметті достар. Бүгін бірінші кезеңнің жеңімпазы кім болатынын бүгін пост салатын боламын. Сол посттың астында белгілеп кетіңіздер. Мына жақта әлі Айгүл ханымның ойбай текстін қарасаңыздаршы. Бәрін жаттадыңыз ба? Жаттадыңыз ба бәрін? Жоқ, мен вообще қатыспаймын деп сөйтіп айтып едім. Содан кейін енді Роза ханым қатысып қалған екен. Ұят болар, иә? Дұрыс айтасыз. Уже не алып бастадым, дайындала бастадым. Айгүл ханымның таныстығын көретін боламыз. Көріңіздер. 14:30-да Еуразия бірінші арнасында қатысты. Арыстан, қалың қалай? Шашыңды алдың ба? Алған жоқсың, иә? Қысқарып қалған сияқты ма, қалай? Ой, біздің Арыстан тойға барса жарады екен енді бар ғой. Ұнады? Жарғанда да жарады екен. Енді солай жаратылғанмын ғой, не істеймін, той үшін жаратылғанмын ғой. Дұрыс, дұрыс, иә. Көңіл күйің қалай? Бәрі дұрыс па? А чё? Не болды? Біртүрлі қарап отырсың? Мен всегда біртүрлі қараймын ғой саған. Бірдеңе істеп қойғандай біртүрлі. Жоқ, өзің айтып қойып жатсың, ештеңе, менің түрім көрініп тұрған жоқ қой халыққа, сондықтан. Ал бүгін қосылайық мисі болады. Сенің прогнозың кім жеңеді деп ойлайсың? Менің ойымша Агата жеңетін сияқты. Агата жеңетін сияқты. Алан, сенің ойыңша кім жеңетін сияқты? Агата. Агата? Агата дейді. Сендерге қызық нәрсе айтайын, қазір эфирде көресіздер. Қосылайық жобасын жібере алмаңыздар 14:30. Әсел, қалыңыз қалай? Көйлегіңіз өте әдемі болып тұр. Сіз де өте тәп-тәттісіз. Дайындалып жатсыз ба? Иә, мен дайынмын. Дайынмын. Мәссаған. Дайынмын деген бірінші адам, Айгүл ханым. Панда. Дайынмын деген бірінші адам. Ешқандай қобалжу жоқ та, уже бәрі өзі. Иә, өзі. Халық қарайды бізді, біз қарамыз, мен дайынмын просто. Үй, жаным, сол түрінен айналған. Қосылайық жобасын жібере алмай көріңіздер. Мына жақта Зухра ханым дайындалып жатыр. Агата, қалың қалай? Жақсы. Қалай демалдың? Жақсы. Енді беташарға отырып тұрып билеп болсын. Аяғым шашып қалды, түсіп кетті. Агата, бәрі саған дауыс беріп жатыр, барлығы. Көп жігіттің бәрі Агата жеңеді дейді. Бір қызық жаңалық айтамыз, сағат 14:30-да жібере алмай көріңіздер. Бәрі Агатаға дауыс беріп жатыр, алайда қызық екен бұл. Агата дайындалмаған ба, қалай қалай? Я вас всех люблю. Спасибо, что вы со мной. Ай-ай, Агата, бұл болмады. Рамазан, қалың қалай? Красавчик болып кетіпсің сен, Рамазан, вообще красавчик болып кеттің соңғы кездері ше. Түбай-түбай Лейламен қосылған қандай күшті болды. Күшті болып тұрсың. Я, кстати, бүгін шығамыз. Көріңіздер.